Бүгінгі бағдарламада көретіндеріңіз: нәрестелерге арналған бас киім тігу үлгісі, анар жемісінің пайдасы, балам адам болсын десеңіз. Тәрбиені мысалы бала құрсақта жатқан күннен бәрі бастау алады дейді ғой. Сол енді бірінші балаға оған мысалы қатты зейін қоймадық, ал екінші балада да ерекше көңіл бөле бастадық. Мінезде де басқа жақта да мысалы көп адамдар айтады, баланы қалай тәрбиелеуіміз керек деген сияқты. Қазіргі балалар шын мәнінде мүлдем бөлек, бұрынғы балалармен салыстыра алмайсың. Бірақ бұрынғы тәрбиені көріп өскен ұрпақ жаман болған жоқ, иә? Қаталдықты да көрді деген сияқты. Қазір мысалы баланы бостау керек, ол еркін шығармашылық тұлға болу керек деген сияқты. Оны қой-қой деумен шектеп тастайсын деген сияқты бір шетел психологиясы да бізге келе бастады. Енді алатыны бар, алмайтыны тағы бар. Баланы бет-бетімен былай жіберіп қойға болмайды шетел психологиясы екен деп. Бірақ негізінде біз жолдасым екеуміз ақылдасып алғанбыз. Әке ол әке болу керек. Әкенің бір ғана қас қабағынан балалар именіп қорқып тұру керек. Мен де соны қазірден бастап қалыптастырам. Әкең көрсе ренжитін болды ғой, әкең көрсе көңілі қалатын болды ғой, не дейді екен деген сияқты. Әкенің образын мысалы ол үйде негізгі үйдің басшысы екенін, содан кішкене әке деген сөздің өзінен именіп тұрды. Қазір бойына сіңіруге тырысамын. Бірақ негізгі тәрбие менің түсінгенім ол осындай бол деп айтуда емес, негізінде өзің сондай болуға тырысуың керек. Өйткені бала, әсіресе қыз бала өзінің шешесіне қарап үлгі алады. Шешесін қарап қызын ал деп қазақтың ақылында бекер айтылмаған. Ардақты пайғамбарымыз, оған Алланың игілігіме сәлемі болсын, кімде кімнің үш қызы болып, оған жақсы тәлім тәрбие беріп, жақсы отбасына күйеуге берсе, ол атана жәннатқа кіреді деген. Сонда бір кісі: «Я Расулалла, менің екі қызым бар. Менде осы айтқандарыңызды жасасам жәннатқа кіре аламын ба?» деп сұрақ қояды. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігіме сәлемі болсын, иә деп жауап береді. Егер де тағы бір кісі: «Я Расулалла, менің бір қызым бар. Менде дәл осылай жасасам жәннатқа кіре аламын ба?» деп сұрақ қойғанда, пайғамбарымыз оған Алланың игілігіме сәлемі болсын, иә деп жауап беретін еді. Біздің міндетіміз ұл қыздарымызға ерекше көңіл бөліп, олардың тәрбиесіне мән беру. Сіздің аяулы қызыңыз біреудің аяулы жары, енді біреудің аяулы келіні, ал біреудің ардақты анасы, тіпті ұстазы. Міне осындай аяулы да ардақты жан болу үшін мықты тәрбие керек. Сол өзінде жоқ нәрсені баладан талап ете алмайды екенсің. Осындай бол, ананы істеуге болмайды деп мысалы өзің өтірік айтып тұрып, өтірік айтпа деп айта алмайсың деген сияқты. Жақсы бол деп өзің жақсы, егер ондай әрекеттер істемесең, үлгі көрсетпесең, ол тек қана көріп өседі екен бала. Мысалы сендер садақа берулерің керек деген сияқты емес, қарапайым ғана баланың көзінше ақырын садақаны беріп қой, болды, бала оны өзі ақ байқайды да көреді, бойына сіңіреді. Ол жай ғана мысалы ғой, соны істейтін болады деген сияқты ғой. Әке шешесіне қарап қыз бала өзінің қылығын көрсетпейді ғой негізінде. Ал егер діннің аясында Алла тағала сені көріп тұр ғой, сен маған өтірік айтып тұрсаң да Алла тағала сені көріп тұр деген Аллаға деген қорқынышпен солай тәрбиелесе, мен ойлаймын, ол бала кейін жаман болмайды. Бірақ оны дұрыс, сол нені қазірден бастап дұрыс түсіндіру керек те, бойына кішкентай егін, дәнегін салып солай тәрбиелеу керек деп ойлаймын. Яғни діннің аясында өзімізді тәрбиелесек, ол ұрпақ кейін жаман болмайды деп ойлаймын. Бала тәрбиесінде отбасы ең үлкен мықты тәрбие ошағы. Баланың адамдық қасиеттері мен әдептілігі, оның болашақта қандай адам болуы оның өз отбасында алған тәлім тәрбиесі мен ондағы қарым-қатынасқа байланысты. Өйткені ата-ана басты ұстаз. Баланың заманына лайық азамат болу өсуі алдымен ананың ақ сүті мен абзал тәрбиесінің жемісі. Анар көпшілік ойлағандай жемсі емес, ол шүйдек. Халқымыз анардың пайдасын анықтаған. Әуелгі баста Пәкістан мен Ауған елдерінде өскен жидек бірте-бірте Еуропаға келіп, Италия, Португалия,
Исландия елдерінде де жаңа сұрыптары пайда болған. Қиыр шығыс халқы бұл жидекті жеміс жидектердің патшасы деп атайды. Тіпті анардың түбі патша тәжіне ұқсайтындықтан, солай атап кеткен дегендерде болған. Анардың емге дәру қасиеті. Екеуінде де алуан түрлі жемістер, соның ішінде құрма мен анардың түр-түрі бар. Вақиға сүресі 68-ші аят. Анар шырыны асқазан, бүйрек, бауыр, өт, диабет, анемия, қан тамыр аурулары асқынған кезде көмекке келеді. Сондай-ақ анар шырынының физикалық, лазерлік, химиялық терапия мен радиациялық сәулелер қабылдағаннан кейін ішкен жөн. Себебі анар шырыны емнен кейін асқазанда қалып қойған зиянды қалдықтардың көзін жояды. Диетолог мамандар күніне 3 мәрте анар шырынына біраз қасық бал қосып ішуге кеңес береді. Бұл ем ателесклероз, анемия, жүрек ауруларының алдын алып, иммунитетті күшейтеді. Алайда, асқазанда қышқыл мөлшері шамадан көп жандарға анар шырынын пайдалануға мүлдем болмайды. Анар құрамындағы С дәрумені асқазанды сыртқы орта әсерінен қорғайды. Ауыз қуысы, тері, тамақ, тіс инфекциялық аурулардың алдын алады. Салқын күндері тұмау мен суық тиюден сақтайды. Анар адам ағзасындағы кез келген дерттен айығуға жол ашады. Қан құрамындағы гемоглобин мөлшерін арттырып, иммунитетті күшейтеді. Анардың шырыны әсіресе мектеп оқушылары мен сынақ тапсырғалы жатқан студенттерге аса пайдалы. Оның құрамындағы минералды заттар мен жеміс-жидек қанты ми жұмысын жақсартып, ойлау қабілетін арттырады. Гастрит, асқазан жарасы тағы сол сияқты. Түрлі асқазан ауруларына шалдыққан жандар анар шырынын қайнаған сумен араластырып пайдаланғаны жөн. Ассалауму алейкум, құрметті асыларына көрермендері. Бүгін біз бағдарламада мынадай бас киім тігу әдісін ұсынамыз. Бұл бас киім бант деп те аталады, өйткені өздеріңіз көріп тұрғандай, жоғары жағы бантик сияқты жасалған. Бұл бас киімді тігу үшін бізге жұмсақ трикотаж мата қажет. Бас киімді тігу үшін бізге екі өлшем ғана керек. Оның бірі бас айналымы және бас киім тереңдігі. Біз шартты түрде бас айналымын 40 деп алып, ал бас киімнің тереңдігін 18 сантиметр деп аламыз. Мына трикотаж матамызды ұзындығы 50, ені 40 қып алдық. Мұндағы 40 бас киімнің айналымы болса, бастың айналымы болса, ал ұзындығы бұл 18, қосу 18, 36 және қалған бөлшек бұл бант жасауға кететін бөлшек. Матамызды екіге бүктеп аламыз. Ұзындығынан екіге бүктеп аламыз. Бізде енді міне дайын күйде 20 сантиметр болды. Екіге бүктелген матамыздың шетін жиектеп оверлокқа тігіп аламыз. Екіге бүктелген матамызды белгілеп алуымыз керек. Бірінші мына бағана айтқандай 13 сантиметр бұл бант жасауға берілетін бөлшек. Қалған мына бөлшекті ұзын екіге бөліп аламыз. Бұл жерден 40-қа жуық бар екен. Бір 18,5 деп 19 деп алсақ, бұл бас киіміздің сырты және астары болады. Енді осы ұзын бөлшегіміздің жанын жиектеп оверлокқа салып аламыз. Оверлок машинасы трикотаж мата болсын, басқа мата болсын, матаның шетіндегі шашыраған жіптерді жинау үшін, көмкеру үшін қажет. Оверлокта пышағы болады машинаның. Осыны сақтық үшін алып тастаған дұрыс, өйткені кей жағдайда бұл бұйымымыздың кейбір жерін кесіп кетуі мүмкін. Сондықтан біз бұл пышақты қазір түсіріп қоямыз. Енді мына бөлшегіміздің шапка деп кесіп алған шапкаға арнаған бөлшегіміздің мына шетін оверлокқа салып шығамыз. Лапкасын түсіреміз. Енді осы тігіп алған бұйымымызды аударамыз. Аудармас бұрын бұның мына тігісі дәл ортасына келетіндей қылып, екі жаққа теңдей беріп осылай қойып аламыз да,
на жоғары жағын бітеп, оверлокқа тағы да тігіп аламыз. Мынау сызық дәл ортада болуы керек, өйткені бұл дайын болған кезде шап бас киімнің артқы бойы болады, сызық дәл ортада түсуі керек. Енді осы тігіп алғанымызды оңына қарай аударамыз. Бұрышын жақсылап шығарып алуымыз керек. Өйткені қазір осы жерден бантымызды жасаған кезде бұл біз бұрышты шығара алмай қаламыз. Сондықтан тікпес бұрын мына бұрышын шығарып алыңыздар. Мына жерден 13 сантиметрді белгілеп аламыз. Бұл біздің банттың орналасатын жері. Бұйымымызды екіге бүктеп, дәл осы белгілеген жерден 1 сантиметр ғана кесіп аламыз. Өткір қайшымен 1 ғана сантиметр кесесіздер, одан көп емес. Кескен кезде мына беттің де кесілуіне мән беріңіздер, екі жақта кесілуі қажет. Біз бұл жерден бант жасауымыз үшін бізге кішкентай ені бір 6 сантиметр, ұзындығы бір 8-9 сантиметр болатын мынадай бөлшек қажет. Бұны оверлокқа салып тігіп аламыз, немесе жай тігін машинасын пайдалансаңыздар да болады. Мынадай нәрсе болды, бұны былай аударып аламыз. Мына 13 сантиметрді біз бантқа жинаймыз дедік. Осыны осылай қолмен жинап аламыз да, бірінші мына бөлшегімізді жасап алған. Осы мына бірінші бергі жағына, арғы мына тесіктен өткізбейміз, бергі жағына кіргізіп, мына шапқының бас киімнің ортасына қарай кіргіземіз мына. Енді бантқа деп арнаған 13 сантиметрімізді былай жинаймыз. Қолымызбен жинап аламыз да, дайын күйде бұл бұнадай бант боп шығады. Енді бұл орнығып бекуі үшін ішкі жақтан барамыз да, осының мына бөлшегімізді мына жерге тігіп бекітіп аламыз. Бұл жерде оверлок қажет емес, тігін мәшінесімен қарапайым осыны бекітіп тігіп алуымыз керек. Мына ішкі жағынан мына бөлшегімізді шығарып алғаннан кейін дәл осының түбінен жіңішке сызық қылып тігіп алуымыз керек. Жуан қылып, жалпақ қылып тігудің қажеті жоқ, тек осы мына бағанағы тескен, кесілген жерімізді жапсақ болды. Қажет десеңіз, екі рет тігіп тастауға болады. Бұны да ішкі жақтан дәл бағанағыдай әдіспен дәл осы жерді былай тігіп өтеміз. Екі жақты да осылай тігіп алғаннан кейін біз бұл бөлшекті бір-біріне қосып қайтадан тігеміз. Мына жерден бұлай бекітіп тігіп алғаннан кейін артығын кесіп тастаймыз. Бас киімімізді сыртына бұлай айналдырамыз. Бізде міне бант, яғни бантик шықты. Енді бас киіміміздің аяқ жағын, астар жағын тігуіміз қажет. Ол үшін туралап, түзулеп қойып алып, мына жағы бас киімнің ішіне қарай кіретін болғандықтан бұл мынандай төрт бұрыш болып тұрмайды. Бастың формасына сәйкес деп кесіп аламыз. Ортасынан бүктейміз. Сосын арнайы қиғаш сызғышпен бұлай бастың формасын келтіріп, дөңгелетіп сызып аламыз. Бұл сызған жерімізден қиып тастаймыз. Бұл бөлшек бізге керек емес. Енді осыны оверлокқа салып, айналдырып тігіп шығамыз. Трикотаж мата тігіс түскеннен кейін сәл толқынданып кетеді. Бұны үтікке басып, мына толқынын кетіріп тастауға болады. Енді дайын болғаннан кейін біз бұл жағын ішке қарай кіргіземіз. Сонымен біздің мынадай бант тәріздес бас киіміміз дайын болды. Бұл тігілуі өте оңай және уақытта аз кететін бас киім десе болады. Неғұрлым форма ұстайтын кішкене қатқылдау трикотаж алған дұрысырақ екен. Сіз сонда сіздің мынадай жасаған бантыңыз анық айқын көрініп тұрады. Енді дәл осы сияқты мына басқа түсті матадан да тігуге болады. Сыйлық ретінде өз қыздарыңызға, туыстарыңызға ұсынсаңыздар болады. Келесі бағдарламада кездескенше. Құрметті көрермендер, біздің мақсатымыз қыз-келіншектерге үй жағдайында айналысатын пайдалы істің жолын көрсету. Бүгінгі бағдарламамызда осыны жүзеге асырдық деген ойдамыз. Ендеше, алдада үйренеріміз көп болсын. Келесі бағдарламада жүздескенше.